Келесі платформа — ChatGPT. ChatGPT — жасанды интеллектті пайдаланып, түрлі сұрақтарға жауап беретін, кеңес беретін және күрделі тапсырмаларды орындай алатын американдық чат-бот. ChatGPT жылдың басынан ең көп талқыланған жобалардың біріне айналды. Ақылды бот сізге әртүрлі сұрақтарыңызға жауап береді. Физика, химия, биология, әдебиет, кез келген салаға қатысты сұрақтарыңызға жауапты осы ақылды боттан ала аласыз. ChatGPT-дің бір кемшілігі — платформа ақылы. Мен де өз салама қатысты ChatGPT-ді сынап көрдім. Қазақ мақал мәтелдерінің графикасын салып, оқушыларға сабақта пайдаландым. Мысал ретінде, қазақ мақалдары: «Әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер», «Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады», «Жігітке жеті өнер де аз». Осылайша, қазақ әдебиетінен кез келген тақырыпта ертегілерді, повестерді, әңгімелерді суретпен сөйлету арқылы әдебиет сабағына қолдануға болады. Әдемі графикаларды сөйлетіп, оқушылардың қазақ мақалдарына деген қызығушылығы артты және фантазия әлемі кеңейді.